Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне сәйкес ауыр және қауіпті еңбек жағдайлары бар жұмыстарды істейтін жұмыскерлерде 36 сағаттан аспайтын қысқартылған ұзақтығы бар жұмыс аптасына, жыл сайынғы еңбек демалысына қосымша кемінде 6 күнтізбелік күнақы төленетін демалысына, көтермелеген еңбекақы алуына құқығы болады. Көтермелеген жалақы мөлшері ұжымдық шарттарда немесе жұмыс берушінің ішкі актілерінде зияндық пен қауіптілік дәрежесін көрсететін салалық коэффициенттерді ескере отырып, заңнамалық деңгейде бекітілген өндірістердің, цехтардың, кәсіптер мен лауазымдардың тізіміне сәйкес айқындалады. Зиянды факторлердің әсерін болатын аурулар мен уланулар алдын алу үшін жұмыс беруші сүт немесе арнайы диеталық өнімдерді ұсынуға міндетті. Бұл өтемақылар зиянды және қауіпті еңбек жағдайларын растайтын өндірістік объектілерде аттестациялау нәтижелері негізінде беріледі.